бұл видеода біз қарама қарсы сан дегеніміз не деген түсінікпен танысатын боламыз олай болса қарама қарсы сандарды түсіну үшін сандық түзеуді сызалйық бізде сандық түзеуді сандық түзеуде сыздық нөлден бастайық мысалға біздің нолімізд қақ ортасынан алатын болсақ нольдің оң жағында бізде оң сандар бар яғни бір екі үш төрт және бес ал сол жағында теріс сандар орналасқан яғни минус бір минус екі минус үш минус төрт және де минус бес осы сандардың ішінен біреуін таңдайық Мысалға, ол санымыз үш болсын. Ал енді осы үш санының қарама қарсы қандай сан болады кен анықтып көрем. Жалпы, санға қарама қарсы сан деп, 0 дейін, бірдей қашықтықта бірақ, екінші жағында орналасқан. Мысалға, 3 саны 0 санынан 3 бірлікке қашық жатырса, бұл яғни оң жағынан алғанда ал қарама қарсы сан дегеніміз бұл сол жағынан алған кезде қарама қарсы жатқан сан яғни мысалға бірдей қашықтық бір екі үш бұл сан бізде минус үш ал мысалға мына жерге кесте болсақ сан ал екінші жағына қарама қарсы сан қарама қарсы Біздегі санымыз, мысалға, 3 үш болса, 3-ке қарамағарсы сан, байқағанымызда минус 3. Ал енді, мысалға, келесі, санымыз бізде 4 болсын. Бізде минус 4 болсын, мысалға. Минус 4, бұған қарамағарсы санды біздеуіміз керек. Минус 4 дегеніміз, бізде 0 дейін, сол жағында төрт қашықтықта жатыр яғни төрт бірліктегі қашықтықта жат бір екі үш төрт ал енді біз минус төрт санының қарама қарсы санын табу үшін біз нөлден дәл сондай бірліктегі қашықтықта жатқан бірақ нөлдің екінші жағында яғни қарама қарсы оң жағына қарай жүретін боламыз бір екі үш төрт бізде минус 4-тің қарамағар саны бұл 4-ке Сонда біз бір заңдылықты байқаймыз. Берілген санға қарамағар сан, ол теріс таңбамен алынған сол санға тен. Егер сізде мұна жерде оң таңбалы 3 болса, оның қарамағар саны теріс таңбалы 3, яғни минус 3. Егер сізде минус 4 болса, онда оның қарама-қарс санба, оның қарама-қарс саны бұл 10 таңбалы 4, яғни плюс +4. Яғни сан мен оның қарама-қарс мәндері бірдей, бірақ 2 екеуінің таңбалары әртүрлі. Немесе былай бола алады. Да 3 0-дың оң жағында орналасса, ол қарама саны 0-дың сол жағында орналасады. Яғни сол сияқты 4 4 де қабылдасақ болады. Егер -4-іміз 0-ден сол жағында орналасса, ал +4-іміз бұл 0-дің оң жағында орналасқан. Ал енді біздегі мысалға келесі бір санымыз бұл бізде 1 болса, 1 дегеніміз 0-ден оң жақта 1 бірліктегі қашықтықта орналасқан. Ал енді бұл санның қарама табу үшін 0ден біз сол жаққа яғни қарама қарсы жаққа бір бірлікке жүретін боламыз сол уақытта бізде әй, минус бір пайда болады бұл яғни болады бір қарама саны таңбасы өзгерген минус бір болады